Атырау облысында жалпы орта білім беретін 194 мектеп бар. Биылғы маусымда осы мектептердің 12-сіне күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жауапты мамандар білім күніне дейін үлгереміз дегенімен сенім аздау. Өйткені жобалық сметалық және тендерлік жұмыстардың кешігуі салдарынан жөндеу жұмыстары кеш басталған. Сонымен қатар жаңадан салынған 5 мектептің ғимараты 1 қыркүйек күні қолданысқа беріледі. Алайда бұл да 3 ауысымдық оқу жүйесінің жүгін жеңілдете алмайды. Тақырыпты тілшіміз Бекен Алирахым толықтырсын. Облыс бойынша бүгінгі таңға 14 мектепте балалар 3 ауысымда оқып жатыр. Осы ауыртпалықты жою мақсатында 3 мектепке қосымша ғимарат салынды. Бұл 360 орын, яғни 3 мектептің ғана жүгін жеңілдетеді. Ал Атырау қаласындағы күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатқан мектептердің екеуінде 1 қыркүйек күні алғашқы қоңырау соғылмайды. Ең күрделі мәселе облыс орталығында, өйткені өздеріңіз білесіздер, облысымызда 14 жалпы орта білім беретін 3 ауысымда оқып отса, соның 13-і облыс орталығында. Сондықтан да өзекті мәселе осы Атырау қаласында. Атырау қаласында бүгінгі таңда 4 жалпы орта білім беретін мектебінде күрделі жұмыстар жүріп жатыр. Оның екеуі аяқтала келді, 1 қыркүйекке дайын деп есептеп отырмыз. Алайда 16 мектеп, нөмір 20 мектептердің жұмысы әлі де болса қараша айына дейін созылады. Бұл мектептерде оқыған балалар енді көршілес ықшам аудандарға қатынап оқуға мәжбүр. Тағы бір мәселе. Жаңа оқу жылына тек 1 сыныпқа 18 мыңға жуық бүлдіршін қабылданады. Бұл да 3 ауысымдық оқыту жүйесінің салмағын ауырлата түсуі мүмкін. Жалпы экономикасы да демографиялық өсімі де қарышты дамып жатқан өндірісті өлкеде биыл жаңа 14 мектептің құрылысы жүріп жатыр. Соның 4-і осы оқу маусымына, 1-і жыл аяғына дейін қолданысқа беріледі. Нұрсая ықшамаудандағы 900 орындық мектеп айта кететін жай. Нұрсая ықшамауданы бізде қазір қаланың көркейіп келе жатқан аудандардың бірі болғандықтан бұның құрылыс мерзімі негізі жылдың аяғында аяқталу керек, бірақ осы балалардың көптігіне байланысты осы 1 қыркүйекке бүкіл құрылыс монтаж жұмыстарын бәрін аяқтап пайдалануға берілуге дайын. Ал оқулық сатып алуға биыл бюджеттен 1 миллиард 700 миллион теңгеден астам қаржы бөлінді. Бұл жеткілікті дейді мамандар. Ал мұғалім тапшылығы аймақтағы ең күрделі проблемалардың бірі. Өйткені облыс бойынша 470 педагог жетіспейді. Білім беру басқармасы бүкіл республикаға сауын айтып, облысқа шақырғанымен 170 маман ғана ұсынысты қабыл алған. Бекен Алирахым, Жандос Рахметуллин, Атырау, хабар 24.